Оңтүстік Кореялық Сеул паромы апатының құрбандарының саны 291-ге жетті. Ақпарат көздері тағы екі адамның мәйіті табылғанын хабарлайды. Олардың бірі әйел адам, мәйіт кеменің үшінші қабатындағы мейрамхана орналасқан жерден табылды. Ал экипаж мүшесі құрамында болған 60 жастағы ер адамның денесін дайверлер тапқан. Әлі 13 адам із-түзсіз жоғалғандар қатарында. Естеріңізге сала кетейік, бортында 476 адам бар. Сеул жолаушылар кемесі 16 сәуірде Оңтүстік Кореяның оңтүстік батыс жағалауларында апатқа ұшыраған болатын. Оқиғаға қатысты 20 адам тергеуге алынған еді.